Саламатсыздар ма? Өнеркәсіптік роботтар тақырыбындағы дәрісімізді жалғастырамыз. Өткен сабақта біз жалпы өнеркәсіптік роботтар туралы бастап айтқан болатынбыз. Бұл сабақта сол дәрістің жалғасы. Сабақтағы бүгін қарастырылатын негізгі сұрақтар өнеркәсіптік роботтарды жіктеу, өнеркәсіптік роботтардың техникалық сипаттамалары. Енгізілген ақпараттың деңгейі мен оқыту тәсілі бойынша өнеркәсіптік роботтарды 4 негізгі санатқа бөлуге болады. Бірінші, операциялардың қатаң циклы бар, бағдарланбаған өнеркәсіптік роботтар, яғни оқылмайтын өнеркәсіптік роботтар. Екінші, операциялардың өзгеретін циклы бар, қатаң бағдарламаланатын өнеркәсіптік роботтар. Үшінші, операциялардың өзгеретін циклы бар, бірақ қайта бағдарламаланатын өнеркәсіптік роботтар. Төртінші, жасанды интеллект элементтері бар, икемді бағдарламаланатын, өзін-өзі оқытатын өнеркәсіптік роботтар. Енді осы төрт топқа бөлінген роботтарға жеке-жеке тоқталып сипаттама бере кетейік. Бірінші, операциялардың қатаң циклы бар, бағдарланбаған өнеркәсіптік роботтар. Мұндай роботтар өзгеретін жағдайларға қарамастан және өзгертуге келмейтін қарапайым құралдармен операциялардың бір берілген бірізділігін қайталайтын, алдын ала дайындалған жеткілікті қарапайым бағдарламамен жабдықталған роботтар. Яғни мұнда қарапайым бағдарлама арқылы құрылады және ешқандай айналадағы жағдай өзгергенмен бұл роботтардың бағдарламасы өзгертуге келмейді. Роботтың құрамы мен әрекеттерінің реттілігі өндірістік процесті ұйымдастыру туралы алдын ала ақпаратқа сәйкес әрбір технологиялық операция үшін априорлық түрде беріледі. Технологиялық процесті ұйымдастыруда болған өзгерістерге байланысты іс-қимылдардың бастапқы дәйектілігіне түзетулер енгізу ұзақ уақытты және шамадан тыс материалдық және еңбек шығындарын талап етеді. Сондықтан бұл орынсыз болып табылады. Мұндай роботтарда осы іс-әрекеттер орындалмайды. Келесі түрі бұл операциялардың өзгеретін циклы бар, қатаң бағдарламаланатын өнеркәсіптік роботтар. Мұндай роботтар жұмыс процесінде өзгермейтін, бірақ технологиялық процесс өзгерген кезде қайта оқыту жолымен түзетуге болатын ақпараттың толық жиынтығын қамтиды. Ол үшін сыртқы жағдайлар өзгерген кезде, сондай-ақ бір технологиялық операциядан басқасына ауысқан кезде, роботтың құрамы мен іс-қимыл реттілігін жеңіл және тез өзгертуге мүмкіндік беретін арнайы құралдар мен әдістер көзделеді. Яғни, мұндай роботтарды бағдарламалау кезінде қандай да бір сыртқы ортаның әсеріне байланысты бағдарламасын ауыстыруға немесе өзгертуге болатындай етіп дайындалады. Басқару құрылғысына жазылған бағдарламалар жиынтығы қажетті өнімді жасауға арналған роботты оңай реттеуге мүмкіндік береді. Дегенмен, бұл бірінші буындағы өнеркәсіптік роботтар, сондықтан сенсорлық қамтамасыз етілмеген және өзгермелі жағдайларға байланысты жұмыс істеу процесінде өз іс-әрекеттерін түзете алмайды. Яғни өздігінен өз іс-әрекетін өзгерте алмайды. Сенсорлық қамтамасыз етілуі жоқ. Тек қана оператордың адамның көмегімен жағдайға байланысты кейбір түзетулерді енгізуге болады. Одан кейінгі үшінші түрі операциялардың өзгеретін циклы бар, қайта бағдарламаланатын өнеркәсіптік роботтар. Бұл роботтардың бағдарламалық ақпараттың толық жиынтығымен қатар сенсорлық қамтамасыз етілуі және технологиялық процесс параметрлерінің өзгеруіне сәйкес бағдарламалық іс-әрекеттерді сол немесе өзге шамада түзетуге мүмкіндік беретін кері байланыстары бар. Мұндай алгоритмдік және бағдарламалық қамтамасыз ету кері байланыс сигналдарының негізінде басқару жүйесіне нақты жағдайды ескере отырып, манипуляторды басқару заңдарын
қалыптастыруға мүмкіндік береді. Яғни екінші түрдегі роботтарға қарағанда, бұл жерде сенсорлық қамтамасыз етілуі бар. Сонымен қатар бағдарламалық процестерді сол сәтте түзетуге, кері байланыс жасауға мүмкіндік берілген. Осы үшінші роботты сипаттамасын ары қарай жалғастыратын болсақ, мұндай роботтардың бастапқы оқытуы әдетте бірінші жұмыс циклы бойынша жүзеге асырылады. Ол үшін жұмыс басталар алдында оператор адам оқыту режимінде жұмыс траекториясы бойынша роботтың қызықты құрылғысын қолмен жүргізеді. Бұл ретте робот басқару жүйесінің есте сақтау құрылғысына жұмыс траекториясының тораптық нүктелерінің координаттары, сондай-ақ технологиялық операцияны орындау процесінде робототехникалық жүйенің жағдайы туралы кейбір ақпараттар автоматты түрде жазылады. Содан кейін роботты басқару жүйесі жұмыс режиміне ауыстырылады, ал жадыға жазылған командалық сигналдарға түрлендірілген ақпарат атқарушы жүйенің жетегіне беріледі және манипулятор берілген құрам мен әрекеттердің тізбегін орындайды. Келесі төртінші жасанды интеллект элементтері бар икемді бағдарламаланатын өнеркәсіптік роботтар. Яғни бұл жетілдірілген өнеркәсіптік робот болып есептеледі. Мұндай роботтар көру, есту, түйсік және де басқа жасанды органдар түрінде дамыған сенсорлық жүйеден басқа бейнелер мен жағдайларды тануға, қоршаған ортаны модельдеуге, мінез-құлықты жоспарлауға және жұмыс істеу процесінде өзін-өзі үйретуге қабілетті күшті ақпараттық басқару жүйесіне және жетілдірілген алгоритмдік және бағдарламалық қамтамасыз етуге ие болуы тиіс. Бұл құрастырудың, монтаждаудың ең күрделі технологиялық процестерінде бақылау, өлшеу және арнайы технологияларда қолданылатын үшінші буын роботтары болып есептеледі. Яғни бағдарламалық жабдығы жасанды интеллект элементтерімен қамтамасыз етілген, бұл роботтар мейлінше өз бетінше әрекет етуге негізделіп жасалынған. Енді өнеркәсіптік роботтардың техникалық сипаттамаларына тоқтала кететін болсақ, негізгі техникалық сипаттамалары. Өнеркәсіптік роботтардың негізгі техникалық сипаттамаларына мыналарды жатқызуға болады. Номиналды жүк көтергіштік, қозғалу дәрежелерінің саны, қозғалу дәрежелері бойынша қозғалу шамасы мен жылдамдығы, жұмыс аймағы, жұмыс кеңістігі және қызмет көрсету аймағын траекторияны жайғастыру немесе өңдеу қателігін жатқызуға болады. Жүк көтергіштігі бойынша өнеркәсіптік роботтарды аса жеңіл, жеңіл, орташа, ауыр, аса ауыр деп жіктейміз. Яғни аса жеңіл 1 килограммға дейін, жеңіл 1 килограммнан 10 килограммға дейін, орташа ауырлықты 10 килограммнан 200 килограммға дейін, ауыр 200-ден 1000 килограммға дейін, яғни 1 тоннаға дейін, ал одан ауыр болатын болса, онда ол аса жоғары ауырлықтағы өнеркәсіптік робот болып есептеледі. Қазіргі уақытта жүк көтергіштігі 5-ден 80 килограммға дейін аралықта болатын жеңіл роботтар және орта типтегі орташа 200 килограммға дейінгі роботтар өнеркәсіптік робот үлгілерінің 73%-ке дейінгісін қамтиды. Яғни көпшілік роботтар осы жеңіл және орта типті болып келеді, жиі кездеседі. Ал ауыр салмақтағылар аса жеңіл, аса ауыр салмақтағы роботтар бұлар аз проценттік үлесті қамтиды. Енді жылжымалы дәрежесі бойынша үш топқа бөліп қарастыруымызға болады. Роботтарды шағын, яғни үшінші жылжымалы дәрежеге дейін, орташа, төртінші, алтыншы жылжымалы дәрежеге дейін, және жоғары жылжымалы, алтыдан жоғары болса, жоғары жылжымалы дәрежелі деп үш топқа бөліп қарастырамыз. Қозғалыс дәрежелерінің саны оның әмбебаптығын едәуір анықтайды. Қазіргі заманғы өнеркәсіптік роботтар әдетте 2-ден 7-ге дейінгі жылжымалы дәрежеге ие. Қазір заманда әлемдік парктің құрылымында
4 және 5 дәрежелі жылжымалы құрылымдар басым. Яғни барлық роботтардың өнеркәсіптік 67% құрайтын осы 4-5 дәрежелі орташа деңгейдегі жылжымалы құрылымдар. Технологиялық жабдықтың қызмет көрсету уақытына байланысты манипулятордың звеноларының жылжу жылдамдығы өнеркәсіптік робот жылдамдығының маңызды сапасын сипаттайды. Жұмыс органдарының бұрыштық қозғалу жылдамдығы көбінесе 15 градустан 360 градусқа дейінгі шектерде болады. Бұл ретте де біз үшке бөліп қарастырамыз. Аз, яғни сызықта жылдамдығы 0,15 метр секундқа дейінгі, орташа және жоғары жылдамдықты деп ажыратамыз. Келесі көрсетілген қолданылған әдебиеттер тізімі осы әдебиеттерден тағы да қосымша материалдарды қарап меңгере аласыздар.